Сәлем баршаңызға. Бүгін сіздермен бірге әр адамның үйінде болып жататын ханым немесе орама даярлайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Әуелі бір дана жұмыртқаға бір стакан мұздай су құйдым және де бір шай қасық тұз қосамын. Барлығын жақсылап араластырып, үстінен ұнымызды салып, орташа нығыздықта болатын қамыр илейтін боламыз. Енді осы илеген қамырымызды 20 минутқа тұндырып қоямыз. Енді салмасына кірісеміз. Мен салмасына 700-800 граммдай пияз қосамын. Негізі 1 кило фаршқа 1 кило пияз қосқан дұрысырақ. Үйдегі бар пиязбен қостым. Осыны майда етіп турап аламыз. Пиязды турап болғаннан соң 1 шай қасық тұз және де 1 шай қасық қара бұрышты сеуіп, пиязымызды кішкене өлтіріп аламыз, яғни суын шығарып, босаңсытып аламыз. Жиырма минут өткеннен соң қамырымызды алып, 3 бөлікке бөліп, дөңгелек етіп, тағы да бетін жауып 10-15 минутқа қойып қоямыз. Шамамен 10-15 минуттай пиязымыз тұрды. Мінекей осылай әдемі болып, сочный болып, сулы болып тұрады. Енді осыны 1 кило фаршымызға араластырып, тағы да 1 шай қасық тұз және де 1 шай қасық бұрыш және де жартыдан кішкене аса Қытайдың тұзын салатын боламыз. Китайский соль салатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Қамырымыздың ұюы қанғанша мантоварканың әр листін осылай майлап аламыз. Енді қамырымызға кірісеміз, осылай жайып бастаймыз. Негізі мен қамырды өте керемет қып жая алмаймын. Әр кезде әртүрлі шығады, бірақ әлі күнге дейін үйрену үстіндемін. Сол себепті видеода кейбір жерінде қате кетіп жатса, айып етпеңіздер. Енді жайылған қамырыма майымды сеуіп, осылай жан-жағының бәріне майымды жағып аламын да салмасын салып шығамын. Салмасын салып болғаннан соң осылай орап бастаймыз. Орап болған орамамызды мантоваркаға саламыз.
Енді барлық орамамыздың бетін осылай майлап аламыз да 45-1 сағат көлемінде пісіріп аламыз. Каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал ендеше менің тағамым дайын болды. Бізге ас болсын. Сау болыңыздар.